Елімізде шәкіртақы көлемі өсіп, университет пен колледж студенттері үшін жатақанадағы орын тапшылығы 3 есеге қысқарды. Ал 1,5 миллионға жоқ бастауыш сынып оқушысы тегін тамақпен қамтылған. Мұның барлығы ел президентінің сайлау алды бағдарламасын іске асырудың айқын жемісі. Балаларды жайлы және қауіпсіз ортамен қамтамасыз ету мақсатында барлық білім беру ұйымдары 100% цифрлы бейнебақылау камераларымен, турникеттермен, дабыл түймелерімен және жоғары жылдамдықтағы интернет желісімен қамтамасыз етілген. Сонымен қатар ағымдағы оқу жылында балаларды сапалы тамақтандыру үшін 4 апталық мәзір әзірленіп, 98 мектепте 95576 оқушы тегін ыстық тамақпен қамтамасыз етілді. Сонымен қатар келер жылы жастардың жоғары білім алуына мүмкіндік беретін келешек ерікті жинақ жүйесі қолданысқа енбек. Шотқа мемлекеттен бастапқы білім беру капиталы түседі, ал егер бала өз білімімен оқуға түссе, онда ата-анасы жинаған қаржыны баспана алуға жұмсай алады. Қасым-Жомарт Тоқаевтың сайлауалды бағдарламасында сондай-ақ барлық жастағы азаматтардың денсаулығына да ерекше көңіл бөлінген болатын. Қазірдің өзінде ауылдық денсаулық сақтау саласын жаңғырту жобасы сәтті қолға алынды. Бүгінгі таңда жоба шеңберінде 13 алғаш медициналық көмек объектісінің құрылысы аяқталды. Тағы 86 нысанның құрылысы жүріп жатыр. Жастар денсаулық орталықтарының желісі де кеңеюде. Бүгінгі таңда елімізде 140-қа жуық жастар денсаулық орталықтары жұмыс атқарады. Әр өңірде жастар денсаулық орталықтары бар. Және де оған 10 жастан 29 жасқа дейінгі аралығындағы жастар мен жасөспірімдер жүгіне алады. Бұл орталықтың дәрігерлері жасөспірімдер мен жастар арасында сенімділікті орната отырып, қажетті медициналық көмекті, емдік диагностикалық көмекті көрсете алады.